Қаламыздың шет аймағынан Іңкәр өнер орталығы ашылды. Онда балалар музыкалық қабілетін жетілумен қатар, актерлік шеберлік бойынша дәріс алып, телевизияның қырсырына қанығатын болады. Орталықтың ашылу салтанатынан тілші бене материалы. Мына балақайлар қазірден жаман әдеттен алшақ болып, көркемдікті сезіне білсе, қайғайсының да эстетикалық талғамы биік, адами қасиеттері жоғары, рухани бай болып өсері хақ. Ол үшін баланың өнерге деген қабілетін шығармашылықпен ұштастыра білу маңызды. Міне осы тұрғыдан алғанда Торайғыров көшесі бойынан ашылған Іңкәр өнер орталығының орны орасан. Мәселен, баланың жан-жақты болып қалыптасуына қарапайым театрландырылған ойындардың өзі оң әсерін тигізеді. Ал орталық мамандары өрендердің бойында әдебиетке, мәдениетке, өнерге деген құштарлықты оятып, шығармашылығын дамытпақ ниетте. Шығармашылық орталықтың ашылуы менің ойымша қазіргі кезде ең бір дамыған мемлекеттердің бір тенденциясы. Өткені осы елбасымыздың да айтатын, сонымен қатар осы бәсеке қабілетті ұлт болу, зияткер ұлтты қалыптастыру, осы тек қана білім емес, сонымен қатар осы творчестволық жағынан, шығармашылық жағынан дамытуымыз үлкен бір септігі тиеді. Сондықтан да бүгінгі осы Іңкәр балалар шығармашылық орталығы ашылғаны қала үшін үлкен бір балалардың шығармашылығына, интеллектуалды дамуына бір үлкен бір серпіліс береді деген ойдамын. Іңкәр балалар өнер орталығында 5 пен 16 жас аралығындағы өрендер тәрбиеленетін болады. Мұнда ән, би, актерлік шеберлік сабақтары жүреді. Ал сөз мәдениетін меңгергісі келетін немесе тележүргізуші болуды армандайтын өрендер сыр телевизиясының кәсіби білікті мамандарынан дәріс алатын болады. Бұл, яғни болашақта тележүргізуші болсам дейтін балалардың армандарының бастауы деуге болады. Яғни осы журналистика дегеніне ең бастысы бұл жерге келетін бала дұрыс сөйлеуді үйренеді, ойын еркін жеткізуге үйренеді және көпшіліктің алдында өзін ұстауға машықтанады. Қала тұрғыны Айнұр Мұсаханованың екі перзенті өнер орталығының алғашқы шәкірттері атанып отыр. Айнұр ұлының ән әлеміне әуестігін ескеріп, эстрадалық вокал жанры бойынша тереңірек білім алуын қалапты. Ал 5 жасар қызы осы орталықта білікті хореографтардан дәріс алмақ. Осылайша шет аймақ тұрғындары ұл қыздарын түрлі үйірмеге беру үшін енді облыс орталығына сабылмайды. Жақын жерден ашылғаны біз қуаныштымыз. Ата-аналар тарапынан біз алғысымызды білдіргіміз келеді. Ләйлә апайға осы орталықтың ашылуына үлкен үлесін қосып отырған. Шыны керек, қазір балаларды ғаламтор тәрбиелеп жатыр. Дей тұрғанмен әрбір ата-ана перзентінің жан-жақты болып өскенін қалайды. Тоғытері шығармашылық орталық осы оқылықтың орнын толтырмақ. Бұл шет аймақта Шанхай мөлтек ауданы болғандықтан, бұл жақта енді шет аймақ болғандықтан ба, бұл жақта өнер орталығы мүлде жоқтың қасы десе де болады. Және осындай өнерлі балаларды мен өзім әр жерден көріп жүріп, өзім ойға келдім, неге осындай шығармашылық орталықты ашпасқа, балалардың талантын неге ашпасқа. Болашақта енді осы оқушыларымыздың үлкен нәтижесін көрсетуге тырысамыз. Алда үлкен-үлкен жоспарларымыз бар. Жаңа нысанның ашылу салтанатында кішкентай өнерпаздар алғашқы гала-концертін көрермен назарына ұсынды. Кеш жүргізушілерінен бастап әнші, күйші, биші өрендер тұңғыш рет сахна төріне шығып отыр. Алған әсерлермен бөлісіп те үлгерді. Осы орталыққа ән айтуға келдім. Осы жақтағы апайларым маған ән айтуды үйретті, маған қатты ұнады. Мен Іңкәр балалар шығармашылық орталығы ашылғалы бері қатысып жүрмін. Мен вокалды эстрадаға қатысамын. Ол жерде мен түрлі әндерді үйрендім. Мен Бозторғай және де мектептердегі байқауларға көп-көп қатыстым. Мен бұл мектептен өте мені дарынтады, үлкен болып шығарады, қабілетімді шыңдайды деп ойлаймын. Ең бастысы, қазақтың қара домбырасы мен қыл қобызында ойнап, жетегендей қиын аспапты меңгеруге ықыласты балалардың көптігі қуантты бізді. Олай болса, жаңа шығармашылық орталық ұлттық өнерімізде өрге сүйрейтін өнер ордасына айналсын демекпіз. Айгүл Қожахова, Бекболат Әбденов, Досхан Сәтбай, Қазақстан, Қызылорда телеарнасы.